Баршаңызға сәлем. Алдыңғы видеода раушан гүлдерінің жапырақтарын кептіргенін көрсеткен болатынмын. Енді оның бұтақтарын не істегенімді көрсетейін. Алдымен каналыма тіркеліп, қоңырау тушын басып қойыңыздар. Сұрақтарыңыз болса комментарийге жазыңыздар. Бізге қажетті заттар, яғни біздің бұтақтарымыз қайшы, корневин, әмбебап топырақ және ыдыс. Үйде дренаж қалмапты, сонда да мен жасап көруге бел будым. Топырағымызды ыдысқа салып аламыз. Ірілері болса, қолмен майдалап жібереміз. Шамалы су қойсаңыздар да болады. Ал басты жұмысымызға кірсек, төменгі бір бүршігін таңдап, соның бағытымен 45 градуста қисайтып кесеміз қайшымен. Қайшы өткір болу керек, және үстінен тігінен кесеміз. Осы арада 4 немесе 5 бүршік қалуы қажет болады. Осы әдіспен барлық бұтақтарды кесіп шығамыз. Егер бұтақта үстіңгі жағында жапырақтары болса, басында жапырақтарын алып, 1-2 жапырағын қалдырып қоюға болады. Үстін бүгі бұтақтарды мен тастаған жоқпын. Оларды да жаңағы әдіспен кесіп шықтым. Гүл алғанда абай болыңыздар, сынықтарын осылай скотчтап жібереді. Ал енді бізге ең қажетті ингредиенттің бірі бұл корневин. Өзі ақ ұнтақ болып келеді. Топырағымыз дайын. Әрбір бұтақты мен суға малып, осы корневинге салып шығамын. Салған кезде жаңағы 45 градустан кесілген жерін ұнтаққа саламыз. Видеодағыдай әрбір бұтақты топыраққа салып шығамыз. Менде 5 бұтақ шықты. Ыңғайлы етіп топырақтан жауып шығамыз. Ыдысым кішкене тарлау болып кетті бесеуіне. Корневинді мықтап жауып қойыңыздар, келесіде қажет болады. Ал енді парневой эффект болу үшін осындай банканы үстіне жауып қоямыз. Және терезені алдына қою керек. Міне раушан гүлдерім 2 күнде терезенің алдында тұрды, буланды іші. 2 күнде немесе 3 күнде бір рет осылай 15-20 минутқа ашып қойыңыздар, яғни ішіндегі ауа алмасу үшін, түбі шіріп кетпесі үшін осылай ашып қоямыз. Каналыма тіркеліп қоңырауын басып қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет.